Пай-пай, сайын даламай, маңырап жатқан тау анау, албырап тұрған бел анау, мөлдіреп жатқан көл анау, жүлгеден жилек тергізіп, жотаған малын өргізіп, жазыққа ауыл қондырып, жадырап жатқан ел анау. Бішту, мына дүние албырай қапты, албырай қапты, бәрінен де ертең жау қау шалады. Бішту, мына жұрттай, бәрін ертең жау шалады. Жар шықты дегенше, жау шапты десе шай. Әне, әне айтпадым ба? Тас ортасы, дөң дөң, дүрс дүрс, арбасады, айқасады, шайнасады, шайқасады. Ей, мынауың қалай? Жау болса, бұның туы қайда? Сарбаздары қайда салтырлаған? Қалмақтар ма қашып келе жатқан, қазақтар ма басып келе жатқан? Астағфиралла, кім болды екен? Тәубә, тәубә. Қызылды жасыл киініп алған, қыздар бір бөлек, ұлдар бір бөлек шоғыр-шоғыр жиылып алған. Әр жерде әр жерге тоқтап, аялдап барады. Мынау тойға бара жатқан думаншыл халық қой. Субханалла, субханалла. Елдер жалдан босана жатып, тойлар несі желбеңдескен? Бес қару белден шешіп, бел қолдай елбеңдескен. Әй, Атығай, мына қарауылға не көрінген? Атығай қарауыл демекші, берем десе жасағанның жақсылығы көп екен. Тығырықтан жол іздеп, әз төлеге барып ем. Сол кезде аймаңдай тоқпақтай, қос жанары жұлдыздай, жолбарыс жанды бір жігіт шықпай қойды маңымнан. Сол жігітті Төле би әзер қиып қасыма ат қос шығып берді. Жолда Атығай қарауыл еліне келгенде Дәулетбайға соғып ем. Жата қалып жалынды, ат қосшы маған қи, мен сені бауырыма басып бала етемін деді. Өз басына өзі би, баланың өзі сұра дедім. Сол баяғы оқиға шығар емес әлі естен. Ең қиында жүріп, аруақтарға дұға қылып, қалың қырғын ортасында тап болдым. Таланды бол тағы да қазақтың бір сұлтаны. Ең далада келе жатып, бір күтуші әйелді көріп ем. Қолында Көен деген баласы бар. Әкелерін тұзден өлтіріп, ал анасын жауапты. Баланы болса, басқыншылардан тығып аман алып қалды. Сол күтуші әйелден баланы ажыратып, күннен туған деп Жаныс Қарабайға жеткізіп едім. Енді міне, ойда жоқта ұл сүйіп, ойда жоқта той тойлап жатыр. Той болып жатса, топқа кірмей болмайды. Қуанышқа құтты болсын айтайық. Тұра тұр. Жырпылдап тұрса қабағым, көңіліме күдік кірді. Не қылған шам, анау бір шам. Жау шапты, жау деме ойбай, бұл не сұмдық, уа жасаған. Жау келсе шарақ қайда, әкежан? Безді ме тағы береке, бүлінді ме мереке, тағы да түнек түсті ме? Мен кәдімгі шарыштым, азу алты қарыспын, қарсы келген дұшпанды тамаңа таптап жаныштым. Бітті, бітті сайраның, шықты, шықты ойраның, кәні болмақ қайраның. Ха-ха-ха, кеп тұрмыз, тап осылай кеп тұрмыз, пай, пай, пай. Уа халқым, бұл не қорлық? Бір күн тумақ, бір күн өлмек. Басымыз төсекте қосылмаса да, төскейде малымыз қосылған. Не қылып тұрмыз сілей? Алаш ұранды қазағым, арқар ұранды төрем-ай. Естідің жаудың мазағын, аруақ бұған не дер ай? Жоқ, көнбейді бұған аруақ, көнбейді бұған ел қазақ. Үйтіп қазақ пәлленме, келтірем көктен бұтыңды, көремін сонда күшіңді. Өзім түссем сайысқа, кәне айтыңдар, ортаға шығар қайсың бір? Мен бармын. Шошаңдаған көк сақал, жігіті жоқ кілең шал, бақыртып теке соятын қасапшы емес батырмын. Жас ноян бар ма араңда? Шыға алатын сайысқа. Жас керек болса мен бармын. Өй, мынау әлгі Дәулетбай сөйлеуші Сапанұлы ғой. Сілкіре, сілкіре, олай солай, олай солай. Алақай, алақай, жарады ноян, жамағат оян. Кім болдың қарағым? Әбіл Мансұр қойыпты есімімді, бал мен удан бұйыртты несібемді. Құрсақтағы күнімнен қуғын көріп, күдік күмән тербетті бесігімді. Көк шыбынды көзіне үймелеткен, қынадай қып қырармын дұшпанымды. Ақ батаңды жұрт берсем болды, жатырқамай соңымнан ерсем болды. Ел деп туған ел болсаң, ел соңымнан. Көкте Құдай жармауғай, көрде Абылай, Абылай, Абылай. Абылай, Абылай деді ме жас ноян? Өңбе түспе, япырмай, бұл не жұмбақ? Іздегенім келді ме, Құдай оңдап. Сөзі түзу жан екен, жолын оңғар. Көкте толба, жердені көрді аруақ. Бастау өзі, жасыл ұя, қудық жауды соңынан. Абылай! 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 Қыспақты көп көрген қазақпыз, көрсек те көнбедік ғазаппыз. Ең дала еркіндік перзенті, әуелден бостанбыз, азатпыз. Бостанбыз, азатпыз әу бастан, өжетпіз, өткірміз алмастан. Бермейміз жатқа дес жау келсе, жайрайды жағаға жармасқан. Ежелден өрбіген бір негіз, жұп жазып көрмеген іргеміз. Емшектес, еншілес, кіндіктес, бөлінбес бүтінбіз, біргеміз.